Қаладағы 32-ші шағын ауданы 33 үй, 3-ші подъездің тұрғындары пәтеріміз жылынбай, суық үйде бүрісіп отырмыз деп дабыл қағып жатыр. Айтуларынша, бір айдан бері шағымдарын жауапты органға жеткізсе де еш нәтиже жоқ көрінеді. Қайда барып, кімнен көмек сұрарын білмейді ал. Мәселені тілшіміз Гүлайна Мерген анықтап қайтты. Бір ай болды, жылу жоқ, бізге қашан қосып беретінін белгісіз. Бұл Ырысбибі Смадиярова, ол 13 жыл кезекте тұрып, 3 жыл бұрын осы 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізген еді. Өткен жылға дейін аталмыш тұрғын үйде жылуға қатысты еш проблема болмаған. Қолында бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі қызы бар жалғыз басты ана жылу мәселесін шешіп беруді сұрайды. Неге басқа 27, 28, 29 домдарда бар, бізде неге жоқ? Әне, біз деген тіпті қиналып өлдік. Түнімен бала сиет, бала анам мұрынан боғақ, бала қысқы қиыммен жүреді үйдің ішінде. Біз үлкен адам айту қимылдап, лай-лай жүргесім, мен көлікпен тұрмын, манадан немен жүредім, жемпірмен. Енді міне осы бізді кім тыңдап, кім біздің мәселемізді шешіп беретіні. Осылайша жылусыз қалып жаураған жұрт электрпештің көмегіне жүгініп отыр. Суықтан денсаулықтарда сыр бере бастаған көрінеді. Ал үйге жауапты пәтер иелері кооперативі жіберген сантехник құбырларда сығымдау жұмыстарын жүргізген. Бірақ одан нәтиже жоқ дейді тұрғындар. Бұрындары келіп 5-6 сантехник келіп бәрін ашып суымыз ашып беретін еді. Ол да жоқ. Қарап тұрсаңыз да. Биыл кеше 15-сінде 17-сінде қосты. Қосқаннан аштық деді, содан жоқ. Білмейді өздері, біз білмейміз дейді. Вообще сантехник жоқ, сантехниктің желкесінен сүйреп әкеліп аштырып отырық біз өзіміз. Түсінесіз ба? Соның өзінде жылымайды. Жылымайды үй. Менің балам бар, 4 балам бар да. 4 балам бар. Жақында операциядан келдім, Алматыдан да. Баламда қазір мен ішек ауру болғасын, баламды мен шешіндіріп қоюым керекпін. Жерге жасам бетон мұздай, мұздай да. Қай бір жақсы салды деп ойлайсыздар осы акимат үйді? Жақсы салмайды бұлар. Либо акимат на жік келіп біргелікте мына отоплениемізді жасап берсін біздің. Біз басқа ештеңе требовать етпейміз. Бізден ақшаны қалай требовать етеді жек, бізге солай жасасын жұмысын. Сонымен аталмыш мәселенің мән жайын сұрап тұрғын үй инспекциясына хабарластық. Олар бұл жайттан хабардар болып, қызмет көрсетуші Асмер құрылыс мекемесі екенін атап өтті. Жауаптылар тексеріс нәтижесінде жылу қондырғысындағы насостың істен шығуын анықтап, қазір тиісті шаралар қолданып жатыр. Міндетті түрде оны бүгін іске қосады, себебі мамандар шарасын алуға жұмыстанып жатыр, себебі насос жасап тұр, бұл жерде жаңа фасысына байланысты. Өзінің деңгейіндегі ыстық судың қысымын көтере алмай тұр, сондықтан осы шарасын алса, ол іске қосылады. Ал енді екі подъездге беріліп тұрған, бұл үш подъездік үйде үш қондырғы бар. Үшеуінің екеуі іске қосылып тұр, біреуі жаңағындай өзінің ақау болуына байланысты істен шығып тұрған. Тұрғындарға да айта кететін жағдай, кез келген уақытта қызмет көрсетуші мекемеге хабарласып, себебі оларда кезекшілік диспетчері бар, сол әрбір үйге бекітілген сантехник мамандары бар, сондықтан бұл шаралар біздерде біліп отырмыз түсіп жатқан ақпаратты, сондықтан ол дер кезінде шара салынып жатыр. Ал енді жаңағыдай техникалық мүмкіншіліктерге қарай кейде іске қоса алмай қалатын уақыттар да болады. Қала бойынша тұрғын үйлерге қызмет көрсетуші 79 мекеме бар, ал 32-ші А шағынаудан 30-ші үй тұрғындарына өз пәтер иелері кооперативі көңілдерінен шықпаса, жиналыс жасау арқылы таңдау жасауға болады дейді мамандар. Гүлайна Мерген, Ролан Әметұлы, Нәдіржан Спандияр, Дидар.